Ассалаумағалейкум. 8 қыркүйек, Жамбыл облысы, Меркі ауданы, Атабек атындағы мал базар, қой бөлімін түсірем. Каналға тіркеліп, лайк басып отырыңыздар. Бүгін қой өте көп. Сатып алушы да көп қой, қараны көрдіңіздер ме? Ассалаумағалейкум. Қаншадан қозылар? 25. Еркектер ма? Ұрғашы еркек аралас 25 мың. Қаншадан? 50 деп тұр. 50-ден ба? Кестіресің ба? Жасы бар сияқты, е? Қанша жас? Үш туған ғой. Үш туған ба? Жасы бар сияқты. Қанша болды? Қанша? 90. Қанша, 90 болды ма? Жатам, метр, салмақ. Қаншадан қошқарлар? 150-ден отыр. 150-ден. Жастары? 2,5 жасар. 2,5 жасар бар. Алты қошқар бар. Аға, бүгін точно қошқар алайын деп келген кісі ғой, е? Метрмен, как положено. Енді жүре алмайсың бар ғой. 250 мың қошқар. Жасы аға? 3 жас. 250 мың, 3 жас. Это бір жаңа 92-93 шығады ғой. Мыналар 90 шығып еді бойы. 92-93 сондай шығып қалды. Сәл үлкендеу ғана екен бойы. Әдемі бет қой. Әдемі. Қаншадан? Қаншадан? 70 деп тұрмын. 70-тен ба? Сектер 70 мыңнан дейді. Теке қаншаға? Теке 40. 40 мың ба? Теке 40 мың. 35 болады. Болатын жері 35 па? Болатын жері 35 дейді. Теке 1 жасар ма? Сезон ғой текеге, е? Қаншадан дейді лақтар? 17-тен. 17-тен лақтар. Еркектер ме, ұрғашы ма? Ұрғашы еркек. Ұрғашы еркек 17-тен. Каналына тіркеліп аламыз сіздің, брат. Ой, рахмет. Қанша? Қанша аға? Мынау 25, алына 4-е 32. Мынау 25, 4-е 32-ден. Жоқ, жасы бар, кәрі қой ғой. Қаншадан қошқарлар? Ана екеуі биылғы ма? Қаншадан дейсің ол екеуіне? 120-дан сұрап. 120-дан. Аха, биыл қозы түсімен екен, е? 120-дан дейсің ба? А мыналар? Оларды сатып жібереміз. Қаншадан саттың? 200-ден. 200-ден кетті ма? 1,5 жасар ба деймін, е? Аха, 1,5 жасар. Екеуін 200-ден саттым дейді, 1,5 жасар. Ұрғашы ма? Оны өзіме алдым. Сатып алдың ба? Қанша алдың бұны? 50-ге алдым. 50-ге? Биылғы қозды ма? Мал екен деп алдым. Өзіңіз өте жақсы екен мынау. Енді мынаны биыл салмайсың ғой? Келесі жыл. Келесі жыл ма? 50-ге алдым дейді ұрғашы. Нөмерін қалдырасыз ба мына екеуіне? Мына екеуіне ма? Иә. Сізге қошқар керек па? Жоқ, мен ютубқа түсіріп жүрмін. Анда хабарласады. Хабарласады? Иә. Қазір атам келсе, атам келсін. Атаң келсін ба? Онда бір айналып келемін ғой, е? Сауық та сенікі ма? Сауықты да өзім алдым. Сатып алдың ба? Қаншадан алдың? Арғысы 80-ге, бергісі 90-ға келді. Арғысы 80-ге, бергісі 90-ға? Мощный саулық екен, е? Өзің осындай мен не істеп жатсың ғой, ме? Аха, Гисарға. Гисарға жүр. Қаншадан? 30-дан. Үшеуіне? 30-дан. Мынау 40 дедіңіз ба? Еркектер, е? Саудаңыз болсын аға. Отыз жетіден дейді. 37-тен дейсіз ба? 37-тен тоқ бар. 37. Екі еркек. 37. Екі еркек 37. Қошқар қанша? 150. Жасы? 3 жас. А ешкілер қаншадан? 25-тен ешкі. Қаншадан мықты екен? Қазір күздігүні мал семіз ғой. Қаншадан аға? 70. Жақсы екен еттері. А мынау ше? 130. Базар жоқ, семіз екен мынау. Жүріп келетін осы ғана семіз де базарда. Мықты екен. 130 дейді. 100-ге берсе аға мощный болады. Меркеде қошқар көп. Қаншадан саулықтар? Ассалаумағалейкум. 55. 55. 55 мың. Қошқарыңыз қанша ата? 180. Жасы? Жасы? 2,5 жасар дейді. Қошқар қанша? Ассалаумағалейкум. 300. 3 жас па? 2 жас. 2 жас. 3 жасқа қараған. 300 мың. Қаншадан Мирас достар? Біреу өтіп кетті, біреу алды. Қанша анау? 50 болады. 50. Мына қанша саттыңыз аға? 48. 48-ге ма? 48 саттыңыз. 50 дейді. Қошқар қанша аға? 55. Ау. 200? 200. Жасы? 2 жастан асады. 2 жастан аса ма? 2 жастан асады дейді. 200 деп тұр. Бой 95 қой. 95 сонда шығады. Шетімен жүрмін ғой. Ортасына кіре алмайсың. А? Кіретін жер таппай жүрмін ғой. Бөліп-бөліп түсіріп жүрмін, жаңа ана жерден өте алмадым ортадан. Шетімен айналып келіп, әр жерден түсіріп жүрмін ғой. Қаншадан? 40-тан 35-тен. Үшеуі 35 па? Мына екеуі 40-тан, мына екеуі 35-тен. Мына екеуі 35, мына екеуі 40 дейді. Міне семіз сектер. Қаншадан сіздікі ма? Ассалаумағалейкум, сіздікі ма? Мынау жетеу? Е, қазір. Е, қазір. 130? Қанды бұл, келісеміз. Мощный екен. Е, 8 мощный екен семіз. Қанша дейсіз? 130 деп атыр. 130. Келісеміз. Қанша болатын жер аға? Айтсайшы енді базар ғой. Жоқ, мен видеоға түсіріп жүрмін аға. YouTube каналға түсіріп жүрмін деймін. Қанша болатын жер? 120. 120 ма? 120. Семіз деген базар жоқ. Қаншадан қошқарлар? Қошқарлар 500-ден сұрап тұрмын. 500-ден? Қырғызстаннан келген 3 жасар. Образец үйде тағы бар. Үйде бар ма? Аха. 500 бас сатам. Қошқар ма? Жоқ. 300 саулық қошқар қосылмаған. 270-тей тоқты, қып-қызыл мынандай, жарты сорғаш, жарты еркек. Саулықтардың жасы қанша? Саулықтардың жастары кәрі емес, тістері бар бәрінің, жаңағы 2 жастан жоғары қарай. 2 жастан жоғары. 4 жас пен 5 жастың Қанша ортасында. круг қанша болады? 300 бас. 500 бас. 500 қанша болады? Ау. Қанша болады? Келісеміз базарма. Келісеміз. Аха, осындай полугесар ірі-ірі. Тағы да қошқарлар бар үйде. Айтыңыз нөміріңізді. Ау. Айтыңыз нөміріңізді. 837 161 77 53. Жайды. 837 161 77 53. 161 77 53. 53. Мерке ма? Ақа. Мерке. Естідіңіздер ғой? Ақа. 500 бас сауық бар дейді. Қошқарлар да бар. Иә, міне. Хабарласып алсаңыздар болады. Меркеде ма осы? Ақа, Сәкен. Сәкен? Ақа. Сәкен. Қошқарларыңыз 500-ден. Ақа. Жастары? 3 жастар. 3 жастар. Аха, саудаңыз болсын аға. Ақа. 300 қошқарлар 500-ден. Пішпелер ғой. Қаншадан пішпелер? 80-нен. 80-нен. Бір 35 35 килограммда ет бар ғой. Видеоны бөліп-бөліп түсіріп жатырмын, әйтпесе жүретін орын жоқ. Жаңа ана жерден бір ғой, былай айналып келдім. Жүретін орын жоқ. О, қаншадан қошқарлар? 200 деп тұр. 200-ден? Мына 1,5 жасарлар. 200-ден 1,5 жасарлар. Екі мощный екен 200-ге. Бойларын өлшемедіңіз ба? 200-ден дейді. Ұзын ба екен мынау ғой? Бергісі. Только мынау жамба салбырап кетті. Мынанікі мына более-менее жақсы екен анау. Арқасына кеш. Айналып отыр как раз. Тағы да бар ма үйде? Или осы екеуі ғана ма? Осы екеуі ғана. Бойлары метрге жетпейді. Бірақ жақсы екен. Өседі. Қозылар қаншадан? Ассалаумағалейкум. 20-дан. Сіздікі ма? 20 мың. Айтып кетті. Айтып кетті ма? Қанша аға? 73. 73. Саулық па, иә? 73 мың. Мынау да сол ма? Аха, бәрі. 20 бас. 20 бас. 73-тен сұрап тұрмын. 16 бас. Қаншадан қошқарлар? 350. Жастары? Екеуі 500, 350, 300, 250. Жастары? 3 жасар, мына екеуі. Мына екеуі 4 жасар, мына 2 жасар. 2 жас, 3 жас, 4 жас. Жақсы қошқарлар екен. Мынаның бойы қанша? 97, 96, иә? 97, 96. Телефон нөмірін қалдыра аласың ба? Телефон нөмірінде? Айтшы. 702. 8 702 664 664 76 97. 2 жасар. 2 жасар. Мына екеуі 4 жасар дейді. Мерке ма? Мерке ма? Чу? Чудың қошқарлары екен. Чу. Қаншадан тоқылар? 35? Еркектер ма? Еркектер 35 мың. Қаншадан қошқарлар? 300. 250, 300. 300, 300, 250. Жастар қанша? 2 жас, 3 жас, 3 жас па анау да? 3 жас. Бойларын өлшемедің ба? 95 па? Бойлары 1 метр ғой деймін. Ай, метр шықпайды аға, иә? Шыға ма? Анау метр ма? Анау метр дейді, қараңғы. 300 мыңнан. Мықты-мықты сауықтар болса да түсіремін ғой қазір. Телефон нөмірін алып қалдырам. Қазір базарда Бүгін байқадым, что-то көбісі дәу дәу мықты мықты саулықтар жинап жатыр. Жоқ, сатам. Мықты мықты саулықтар жинап жатыр. Залып жасадық.